Көкшетау қаласында базарда нәпақа тауып отырған 40 шақты жан қала әкімінен қайран болмаған соң облыс әкіміне жүгінді. Олардың айтуынша шаһар басшысы бірнеше жыл бойы сауда жасап келген орындарынан қуып шыққан. Базардағылардың базынасын тілшіміз Жасұлан Әбдіхалық тыңдап қайтты. Қазаншының ер көзінде қайдан құлақ шығарса да дегендей, бұрынғы әкімнің рұқсат берген жерінен жаңа әкім қуып шыққан. Енді 40-қа жуық сатушы қыз келіншек қақаған қыста кәсіптерінен айырылғалы отыр. Тұрақты мекен таба алмай тентірегендер облыс әкімінің өзінен көмек сұрады. Айналдырған бітсе таварды, сол ментор келіп қуат бізді. Орын бермейді, жұмыс еткізбей дұрыс адам секілді. Мазақ қылады бізді. Анда мында қуып. Қала әкіміне бардық, бесполезно. Алты баламның анасымын. Енді базарға шықтым, енді асырау керек қой балаларды. Еще немерелерім бар. Жұмыс жоқ, ешкім жұмыс істемейді. Базар сатушыларының базынасына облыс басшылары араласып, мәселені оңтайлы шешуге мұрсат сұрады. Кроме этого, аким области. 10 күннің ішінде бір жақты қыламыз бұл мәселені. Бұл туралы облыс әкімі тапсырма берген. Егер басқа шешім шығара алмасақ, онда сол қалпында қалады. Сатушылар саудаларын жалғастыра береді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары 10 күнде мәселені бір жақты етеміз дегенімен қала басшысы жоқ деп шорт кесті. Жарқын Жұмағұловтың айтуынша, жабайы саудаға ешқандай рұқсат жоқ. За 10 дней никто не... 10 күнде ештеңе де шешілмейді. Бұл заңға қайшы нәрсе. Мұндайды тоқтату керек. Осылайша биліктен көмек сұрап келген келіншектер облыс пен қала басшылары арасында келіспеушіліктің куәсі болып, салдары суға кетіп қайтты. Ал сауда орындарына қатысты түйткілді мәселенің түйіні тағы да тарқатылмады. Жасұлан Әбдіхалық, Анатолий Поляны, Евгений Шингаренко, Көкшетау қаласы.